интернетте кездескен кейбір коуч психологтардың видеолары біздің санамызға қонып жатса, біз сол адамды әрі қарай қараймыз, парақшаларына тіркелеміз. Кейбір банағы сол парақшаларындағы техникаларды орындап, өзіміздің өмірімізде қолданамыз. Кейбір результаттарында көріп жатамыз. Енді сол адаммен мына жеке кездескенде, сол адамның консультациясын алып, немесе кейбір сабақтарын алғанда, өміріміз терең трансформацияға жол тартады. Және де бейсаналы түрде сол сабақ барысында, немесе сабағын алып болғаннан кейін, сол бір адамды жек көріп кетіп жатамыз. Неге? Себебі бұрын өміріміз қанша өзімізге ұнамаса да, бірақ бір жайлылық, комфорт болды. Бірақ осы адаммен кездескеннен кейін кәсібіміз тоқтап қалуы мүмкін, немесе денсаулығымыз сыр бере бастайды, тағысын тағы. Мен мұны өзімнің өмірімнен білемін. Менің өмірімді былайша айтқанда сондай быт-шыт қылған адамдардың бірі ол Александр Поленко және соның әйелі Николь. Басында жай ғана мына YouTube'тан, Facebook'тан, басқа жерлерден көріп жүрдім. Санама жағымды болып жүрді. Артынан сол адамның банағы тегін осы YouTube'тағы немесе Instagram'дағы техникаларын қолданып өзінің өмірінде бір результаттарын көріп жүрдім. Артынан марафонына қатыстым, кітабын сатып алдым. Сол уақытта шынымен де менің материалдық әлемім быт-шыт болды. Ақшам кетті, үлкен банкроттарға кеттім, жұбайымнан ажырастым, басқа да үлкен мәселелер болды. Сонда мен сол адамды жек көріп кеттім, шынымен де. Ол адамның аты естілсе, немесе интернеттен шығып қалса, свайп, яғни әрі қарай өткізіп жіберемін. Бірақ артынан өзімнің түйсігіммен сөйлесіп үйренгенде, жанымнан дауысты естіп үйренгенде, сол адамға деген менде үлкен ризашылық пайда болды. Сол адамға Александр Поленко және Николь әйелі. Бұл деген шынайылық екен, яғни ол адамды бағанағы жек көріп кеткен менің жаным емес, менің сол иллюзияларым. Яғни мен сол бағанағы бұрынғы өзіме ұнамаса да, бірақ ақша үшін жасап жүрген кәсіптерім, шынайы жақсы көрмесем де бірге тұрған жұбайым. Енді қазір әрине менің ниетім ол адамға деген бөлек, бірақ сонда да сондықтан сол иллюзиялар құрды. Сол иллюзиялармен менің ескі тұлғам өлді. Орнына жаңа тұлға келді. Және соның орнына келген тұлғам, яғни осы Артур, әрине маған көбірек ұнайды бұрынғы тұлғаға қарағанда. Бірақ сол мына трансформация кезінде мен олай ойлаған жоқпын. Менің кәдімгідей бүкіл нәпсіме, бүкіл өміріме қатты ауыр тиді. Және бұл нәрсе менің жанұяма, бүкіл туыстарыма да әсер етті. Артур, саған не болып кетті деген мәселе. Анам қатты уайымдады. Сондықтан менімен де жолығып осындай консультация алғаннан кейін сізде де осындай бір жек көрініс сезімі орнауы мүмкін. Және бұл норма. Содан бір аттап өтуіңіз керек. Осы уақытта шынайы трансформация басталады, және мүлдем басқа өмір басталады. Бірақ біздің мына физикалық көзіміз оны әзірге көрмегеннен кейін оған сенбейді. Мына позиция жертвы, яғни құрбан позициясы ойнай бастайды. Осы сенің кесіріңнен, саған жолыққаннан кейін, сенен бір сабақ алғаннан кейін менің өмірім осындай болып кетті деп, кішкентай сәбише айыптап жатамыз. Мен де соны жасадым кезінде. Менің қазір енді былайша айтқанда осыншама ұстаздарым бар. Ана адам, мына адам менің ұстазым болды деп айта алмаймын. Сол Александр Поленконың өзі де бір баспалдақтардың бірі болды. Сондықтан жаңа өмірге аттау үшін, яғни бақытты, шынайы байлық, молшылыққа толы өмірге аттау үшін осындай бір қираудан да өту керек. Қорықпаңыз, алға.